Маңғыстау облысы тек мұнайға ғана бай емес. Бұл өңірде көптеген пайдалы қазбаларды кездестіруге болады. Армысыздар, қазыналы мекен бағдарламасы Жетібайда. Солтүстік Жетібай кен орны Маңғыстау облысы Қарақия ауданының Жетібай ауылынан 13 шақырым жерде орналасқан. Неоген тұсы кезінде Каспий оқтын-оқтын көтеріліп, оңтүстік Маңғыстау жоталарын қайта-қайта су басып, қазіргі ұлутастар қабатын түзген. Ең соңғы 1 миллион жыл ауқыммен шектелетін төрттік кезеңнің қалдықтары бұл түбекте өте мол. Каспий жағалауындағы Қарақия ойысы мен Бозашы түбегі сол төрттік кезең шөгінділерінен тұрады. Аталмыш кен орны 1989 жылы ашылып, табиғи тастың қоры 91 жерде табылып бағаланды. Біздің мекеменің жұмыс дегеніне біраз жыл болды. Содан бері ауданымызды кеңейтіп, жұмысымызды бір арнаға салдық. Бас кезінде карьерді жалға алдық. Мемлекеттен осы жерді игеру үшін рұқсат алып, барлау жұмыстарын жасадық. Тек содан кейін ғана өзімізге басы байлы бөлінген жерді кооператив ретінде шаруамызды бастадық. Енді тағы да 10 гектар жерді қосуға рұқсат алдық. Осылай кеңейте береміз. Ал тереңдігі қала береді. Әрі қарай қазбаймыз. Ұлу қақпақшаларының, құмның, әктің және көптеген түрлі табиғи элементтердің сығымдалуы нәтижесінде пайда болатын. Бағасы да қолжетімді ерекше ұлу тас бұрынғы заманнан бері құрылыста пайдаланылып келеді. Ұлу тастың жылу өткізгіштігі өте төмен. Бұл ғимараттардағы қажетті температураны сақтауға септігін тигізеді. Шудан жақсы қорғайды. Ал оны қарапайым әдіспен өндіреді. Арамен кесу, жону, бұрғылау қиын болмаса да, 30 келілік кесектерді көтеру оңай шаруа емес. Таңертең 8-де жұмысқа келеміз, жұмыс орнына. Жұмыс жасаймыз. Таңертең осы кешке дейін. Күніге 20-30 куб тас кесеміз. Қасымда 2 жігіт тас жинайды, неге? Подонға. Сол подонмен трактор, КАМАЗдарға, сол КАМАЗдарға тиеп жібереді. Міне, дәл осындай кесектер қоймаға жіберіледі. Барлық дерлік жұмыс осы жерде жүреді. Материалдың көлемі бірден жасалады. Тек кейбір тастар ғана әрі қарай өңдеуден өтіп, қажетті пішінмен кесіледі. Қыстың күні, конечно, қиын болады. Қатып қалады ана тастың бәрі, пресс болып кәдімгі. Салған кезде соны машинасында сол күйінде тұра береді. Сол күнде мына кесіп атқан балдардың тасын тиеміз, күніне 40 куб, 50 куб тиеміз. Ұлу тасты кескен уақытта оның үгіндісі жұмыс барысына кедергі келтіреді. Сондықтан кеніште ұдайы тазалау жұмыстары жүріп тұрады. 3-4 жыл болды келіп істеп жүргеніміз осы карьерге. Таңертең сағат 7-де келеміз. Бір сағат әйбет ішіп аламыз. Қалған уақытта кешкі 4-5-ке дейін осы жұмысымыз алдын тазалау. Мынаны алдын тазалап береміз. Ізін тазалаймыз. Мусорын үйіп, мусорларын тиеп, далаға шығарып тастаймыз. Қыста тоңып қалады жер, қопара алмай әлекке қарамыз. Жазда шаңның дертінен көзін көрмейді, сөйтіп әлекке қарамыз. Әйтеуір со, істеу керек, істеп жүрміз. Салыстырмалы түрде карьердің ауданы үлкен емес, 28 гектар. Жылына бұл жерде 90-100 мың текше метр тас өндіріледі. Барланған қоры 1,5 миллион текше метрді құрайды. Ұлу тас негізінен 100% кальций карбонатынан тұрады. Оның құрамында адам ағзасына өте пайдалы, йодты қоршаған ортаға бөліп шығаратын теңіз тұздары бар. Ұлу тастағы йод пен тұз оның кеуекті құрылымын сыртқы атмосферадан енетін зиянды заттардан тазартылуына жағдай жасайды. Сонымен қатар ішкі микросфераны бактерия жойғыз қосындыларымен қанықтырады. Бұл адам иммунитетінің артуына және үй жағдайларда зиянды микроағзалардың белсенділігінің азаюына әсер етеді. Ол инертті, яғни басқа құрылыс және қаптауыш материалдарының құрамындағы заттармен реакцияға түспейді. Чистый природный камень. У него бұл таза табиғи тас, тіпті оның радиациялылығы 0,7-ге тең, ал ауада оның көлемі 0,13. Салыстырып көріңіз. Йоды бар. Құрамындағы кальцийдің мөлшері 30-40%-ға жуық. Ал кальций өте керек екенін білесіздер. Адамға да, табиғатқа да қажет нәрсе. Ол судан қорықпайды, оған төзімді. Көбінесе кемежай құрылыстарында қолданады. Қанша уақыт суда тұрса да үгітілмейді. Цемент үгітіліп кетереді. Теңізден жаралған, сонықтан теңізден қорықпайды. Бұл жерден қызыл, ақ, жасыл, тіпті қоңыр түсті ұлу тастарды кездестіруге болады. Олардың түстері құрамындағы минералды заттарға байланысты өзгереді.
Кен орны сарматтық, жасыл қоңыр сазда орналасқан. Сондықтан ол ұлытастың түсіне әсер етеді. Айта кететін жайт, карьердің тереңдігі 12 метр. Одан төмен жерде тастың сапасы бұзылады. Сол себепті әрі қарай өндіру жұмыстары жүрмейді. Екі ауысымда 35 адам еңбек етеді. Барлық жұмысшы жергілікті тұрғындар. Ал ауыл толықтай осы ұлытаспен тұрғызылған деп айтуға болады. Менің өз жұмысым, жұмысшыларды қадағалайым. Қай жаңағы тастың кесілуін, жүктелуін, сапасына, тазалығына қарайым. Біздің шығарып атқан тасымызды үйғалауға біз күніне 100-150 кубтай тас шығарамыз. Соның 50-60 кубын сатамыз келген клиентке байлы қатысты сосын. Басқа шығаратын өнімдерімізді бордюрға пайдаланады, тротуарларға қалған нелерін біз крупный блок шығарамыз тағы. Оларды теңіз жағаларына, порттарға алады. Нашар бос тас шықса, кесу тоқтатып, қатты тас кесеміз. Ананы кесуімізге болмайды, пайдаланбайды іштеңеге. Сосын бізден шығатын шебін бар, мука бар. Ол да стройкеге, үйді шкатулығы керек. Бұл жерде мынадай алып тастар өндіріледі. Дәл осы кесектер әрі қарай жақын маңдағы құрық елді мекенде салынып жатқан кемежай құрылысына жіберіледі. Мен көкім жұмысым осы күндегі. Мен ірі жаңағы метрге 250 блокты кесемін. Күндегі таңертен келіп, кешкі 5-ке дейін. Күнде жарты не көшіп, 3 күнде Өнім тек Маңғыстау облысы бойынша ғана емес, Алматы және Атырау өңірлеріне де жеткізіледі. Кәсіпорын жыл сайын өнім түрлерін көбейтуге тырысып келеді. Сұраныс өскен сайын ұсыныс та арта түспек. Так, вот это наша продукция. Производим, значит, вот эту штыбу. Міне, мыналар біздің өнімдеріміз. Мынау үгінді құрылыс оны көбінесе сол салада қолданады. Бірақ біз оны ірі қара малдың тамағына қоспа ретінде шығарамыз. Себебі құрамында 40%-дай кальций бар. Қазіргі таңда құрылыс материалы ретінде де сұраныс көп. Бұл өңірде осы үгіндісі құрылысты бастамайды. Себебі цементті үнемдейді. Топырақ ретінде тек осыны араластырады. Ал мынау әктас дәнектері, ұлутас әктасынан жасалады. Оны көбінесе құс фабрикалар алады. Дәл осындай көлемдегі тас жұмыртқалайтын тауықтарға таптырма сазық. Осы қалпында қаптап сатамыз. Көбінесе тапсырыс солтүстік Қазақстан өңірінен келеді. Мынау қиыршық тас. Қалада көбінесе оны бояйды. Оның құрамында кальций өте көп. Сондықтан тыңайтқыш ретінде сонымен қатар түсіне қарай әрлеу үшін ағаш түптеріне сая жолдарға сеуіп қояды. Дегенмен де біз оны мына дәнектерге айналдырамыз. Құрылыс материал ретінде де жібере береміз. Ал келесі жаяу жолдарға арналған төсемелер. Көлемі 40-40, ені 10 сантиметр. Өтімді себебі берік. Елді мекендерде аулаларда төселеді. Келесі қаптауыш плиталар. Кезінде Алматы қаласының үйлері осымен қапталды. Жалпы Қазақстан бойынша қолданылады. Қазіргі таңда оның орнына көбінесе пластикті қолданып жатыр ғой. Бұрынғыдай сұраныс көп емес, дегенмен де бар. Бүгінде аз-маз Ресейге де жіберіп отырмыз. Басқа облыстардан Шымкенттен тапсырыс келеді. Бұл тек таза табиғи затқан емес, өте пайдалы да. Мынау жол жиектеріне арналған тас, құрамында цемент жоқ, таза тас. Осыдан кейін 20-да 40 көлемді кірпіш, көбінесе жеке үй салуға алып жатады. Жанындағысы бөлме аралық кірпіш, қалыңдығы 10 сантиметр. Сонымен қатар қалдықтарды біріктіріп, оған ұлутасының және сәл цемент қосып, мынадай блок тастар құямыз. Оның да беріктігі жоғары. 18 жыл көлемінде компания Қазақстан нарығын табиғи таспен қамтамасыз етіп келеді. Ал мұндай кәсіпорындар бұл жерде бірнеше. Мыңдаған жылдық тарихты қойнына бүккен тасты өндіру ауыр да күрделі. Дегенмен де ұлутастан қаланған ғимараттар ғасырлар бойы сақталады. Сондықтан аталмыш шөгінді жыныс өте танымал. Бұл жерде өндірілетін мынадай алып және шағын тастар еліміздің түкпір-түкпіріне құрылыс материалы ретінде жіберіледі. Сіздермен бірге болған Қазыналы Мекен бағдарламасы бізді 24 кезет телеарнасының сайтынан және әлеуметтік желілерден таба аласыздар. Кездескенше.